Елімізге шетелдік инвесторларды тартуда өңірлердің маңызы аса жоғары. Ол үшін Қазақстанда бизнес жүргізуге ынталы компаниялар іздеуде белсенділік танытуымыз керек. Бүгін Ақтауда Қазақстан саясаттанушылары конгресінің қолдауымен өтіп жатқан жиында сарапшы Гүлмира Қорғанбаева үкіметтің кеңейтілген отырысындағы елбасы тапсырмасына орай өз пікірін білдірді. Қазір инвесторлар аса ірі жобаларға қызығушылық танытпайды. Сондықтан мемлекет басшысы айтқанда инвесторларға жағдай жасап, шетел қаржысын сұранысы жоғары тауарларды шығаруға жұмсауымыз қажет, дейді экономика ғылымдарының кандидаты. Ал Маңғыстауда индустрияландырудың екінші 5 жылдығында құны 162 миллиард теңге болатын 21 инвестициялық жобаны жүзеге асырып, 6 мыңдай жұмыс орнын ашу жоспарда бар. Жыл басынан бері өңір экономикасына салынған инвестиция 400 миллиард теңгеге жуықтаған, соның арқасында 7 жоба іске қосылып, 384 жаңа жұмыс орны ашылды. Қазір Латвия, Қытай, Франция, Италия елдерінің инвесторлары өңірде кәсіпорын ашуға ниет танытуда. Олар мұнай газ құрылғыларын шығарып, балық өңдеу зауыты мен шоколад фабрикасын және күн мен желден қуат алатын электр станцияларын іске қосуға құлықты. Мне кажется, что каждый сейчас регион и, в принципе, шетелдік инвесторлар қазіргі таңда ірі жобаларға қызығушылық танытып отырған жоқ. Керісінше, шағын болса да шығыны тез өтеліп мол пайда әкелетін кәсіпорындарды іске қосуға ниетті. Сондықтан елбасы айтқандай, инвестициялық заңнамаларды жетілдіріп, шетелдік инвесторларға барынша жағдай жасауымыз керек.